Сіз баяндамада мындай сөз айтып кеттіңіз, жаңағы қыздарға ала қашу бойынша. Қырғызшылық деген сөзді, бұл юридикалық термин бар ма? Мен негізгі себептерін, тұрмыстағы себептерді айттым. Жоқ, мен түсінемін, тұрмыстағы себептер, қырғызшылық деген себеп болмақ керек. Бұл емі... Қандай түсінесің? Бұл көбінше қыз үшін ата-енесі жақындары шешіп қойған ұшыр бар да. Бұл түзден түс құқық бұзу болып есептеледі. Анан эми ачыгын айтканда Исхак Абсаматович, көпчүлүгү бул жерде мына кыргыздар отурабыз. Апалар менен жеңелердин ролу өтө чоң да. Жок, мен анын баарын түшүнүп турам. Үй бүлөлүк жагынан, ата энеси жагынан макулдук берип көз жумуп коюп деп койсоңуз болот. Бирок өзүңүз ушундай улуу трибунада туруп кыргызчылык деп пайдаланыңыз туура эмес деп ойлоп атам. Кыргызчылык деген бизге шек келтирет андай колдонгон болсоңузчу. Мен суроону айтам, анда экинчи колдонбоңуз мындай. Ал экөөбүз коридордо сүйлөшкөндө колдонсок болот, ал эми рахмат. Сактандан айтпаш керек. Экинчи суроо сизге мындай.